Бай және де Шина сондай-ақ Бексұлтан. Достар, бүгін бізде өте керемет контент. Әркім өзінің түсін тамақтарын жеп жарысатын болады. Иә. Онда қазір толықтай видео барысында түсінетін боласыздар. Ал мен видеомызды бастаймыз. Достар, бүгін бізде 3 қатысушы болады. Мен организатор ретінде жүргіземін. 3 қатысушы отырады. Мына жігіттерді ұтам ба деп ойлаған едім. Және де бізде 3 түрлі түсті тамақтар бар. Қазір жеребьевка кім қандай цвет жейтінін таңдап аласыңдар. Мен қазір бір толыққан айтпай ақ қояйын. Қысқаша айтатын болсам, цвет таңдап алғаннан кейін сол цветке тамақтар бар. Сонда кім барлық тамағын жеп болады? 20 мың теңге. 20 мың? 20 мың. Тамақ дайын болса, біз дайын болады. Қанша штук болады деген? 5 штук болады. 5 штук. Қазір көресіңдер. Сіздер түсінбей жатқан шығарсыздар, иә? Қазір видеосын толықтай түсінетін болсаңыздар, ал сіздер экранға жақсы жайғасаңыздар. Бастаймыз. Бүгін ұту керек енді. Бека, ұтамын бүгін. Дайындал. Тамақ дайын болса, мен дайынмын. Давай көреміз. Видеомыз басталады, достар, сізге керемет жаңалығымыз бар. Қазір таңда білесіздер, төменде бекітілген комментарий сілтемеге өтіп, мен арқылы Мадия деген промокод теретін болсаңыздар, тек қана менің оқырмандарыма қазір таңда 300 мың теңге бонустық сыйымыздар. Оны алу үшін білесіздер, менің емес, өзгенің емес, тек қана өзіңіздің счетыңызға 1000-2000 теңге толтырсаңыз, сол алғашқы депозитіңізге біздің арқамыздан дайындап қойған бонустық сыйды алатын болсаңыз, сәттілік тілейміз. Ал біз видеомызды бастаймыз. Алтай олай достар, қазір кімге қандай цвет түсетінін қазір біз былай шешейік. Яғни айтқанда қазір мына 3 орындықтың қазір төменгі жағында көрінбейтіндегі бір-бір тамақтардан қалдырып кетеміз. Сонымен қатысушылар бізде ол тамақты көрмей тұрып, алыстан қай орындыққа отыратынын таңдайды. Сол орындықта қандай цвет екені көрініп тұр, жазылып тұр. И сонымен дәл шарғап сол цвет таңдаған екен, сол цветтің тамақтарын жеп бітіруге тырысатын болады. Бірінші орындыққа наны қояйық, екінші орындыққа мынаны қояйық, үшінші орындыққа мороженое қояйық. Ал так, жігіттердің орындықтарында тамақтың түстері дайын, не жейтінін қойып қойдық. Енді қазір осы орындықты таңдау арқылы кімнің қандай түсті тамақ жейтінін білетін боламыз. Олай болса, қатысушылар кіре берсеңдер болады. Ана жақ. Бірінші орындық па? Ана жақ. Терезе жасатаған ба? Бірінші орындық. Бар, отыра бер. Мен қандай цвет екенін айтпай тұр. Екінші орындық. Сол жағындасына. Бар, отыра бер. Жоқ екен ғой. Аяны ортасына отырады. Маған жасыл түсті. Маған қызыл түсті. Ал жігіттер, тағы да бір толыққанды түсіндіріп кетейін. Қазір сендердің алдарыңа мінекей түстерің белгілі. Яғни Бексұлтан қызыл цветті тамақтарды жейді, Аян сары цветті, және де Шыңғыс жасыл цветтерді жейтін болады. Жалпы 5 түрлі жейтін нәрсе бар. Қазір мына жерде кім бірінші өзінің тамағын жеп бітіреді, мен келесі тамақтың түрін қоя беретін боламын. Толық тамақтың барлығын жеп, ішіп болғаннан кейін сол жеңімпаз атанып 20 мың теңгені ұтып алатын болады. Олар сіздің сәттілік тілейміз. 1, 2, біткен кезде келесі тамақ деп айтамыз, а? Сен жеп біткен кезде мен өзін әкеліп бере беремін. Олай болса сәттілік тілейміз. Бастай берсеңдер болады. 3, 2, 1, кетті. 5 сағат бола ма? Кім бірінші жеп қояды ғой? Мен мыналар рахат қоймаймын, мороженое. Достар, шудан жеп қойдық, екінші аракис. Маған бітті. Қалай ашамын мен? Ей, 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 жарасың. Ей, ей! Сәл мәдениетті болайық негізі. Қатты суық болады ше. Тістерім уже ауырады. Мына жақтан тұр, үй ашады. Так, что-то мына қорқытып жатыр ше мені. Уже алда кетіп қалды, бірақ мен тактикамен асықпай жеу керек. Алдыда не күтетінін білмеймін ғой. Мен түс жемей ақ жұта салайын ба? Жұта. Одан кейін дәрет сындырған кезде арахис шығады мына жақтан. Мынау қиын болып барады. Тұзды екен капец. Тума бөбелері қазір. Мына тоже тұздысы ғой. Бірінші бітті міне. Наконец-то. Екіншісін көріңізші. Ей, жануар, тұмар, тұмар. Осы керек болып тұрған. Бірақ бұл да мұздай екен. Мұздай горилларды іше беретін болдық қой. Так, уже Беканы озып бара жатырмын. Бека, что там? Что-то 20 мың керек емес сияқты ол. Жайнау ойын екен, жайнау ойын екен. Ауыз деген тұздап кетті, ағасы, шөлдеп жатыр. Екіншісі бітті ма сенде? Иә, мен гориллама қарай береді ше. Енді ашты дедім, тәттісі кетті. Арахис. Қалай болады екен? Мен бұны жамаймын ғой, алмаймын. Бәрін жеп қойдым. Ішім атып кетейін деп жатыр. Хорошо. Мынау не? Мынау не? Ана жей алмайды ғой. Жеймей. Тауықты жасайтын дәресі қана. Жебес. Онда жоқ қой. Жұтасың. Жоқ, мынандай жемейді. Оны жеп жұту керек. Жұтасың. Мынандайын алып тастадым. Иә, түбін алып тастайсың ғой, смело. Болды. Жаман екен не. Айтпашы. Достар, Аян 3-ші раундта, Чинар 3-ші раунд. Мен әлі жеп отырмын. Мен тоқтаймын ау жақта. Қанды болды. Кішкентай бөліктерге бөліп алдық. Енді момент X ал, дәмін көрейікші. Болды. 3-ші нәрсе, басым. Маған шет нәрсе бермейді. Ассалаумағалейкум. Жей бер, тамам дұрыс. Бүйт жап қой, былай бүйт жап алып бүйт жапшы. Тілің көрінбей жатсын. Мынау мен жаңағы не істеп ұстаған едім да, иісі жаман ғой. Иісі жаман ба екен? Конкретно нечестно болды, мен қан тойды жеп отырмын. Мынау кәдімгі дәнек достар. Мен арахис жедім ғой бәрі. Достар, Чина жиналмады, короче. Аян да мынаны жабайық. Так, достар, Чина шығып кетті, ана переші ана құсып. Аян 3-ші раунд, арахис көп, менде кола. Андай өтіріктен ұстап жүргенсің ғой, деп. Андай рефлекс жасап жүрсің, рефлекс. Отвечай, 5 жаста красный 5 болды. Ай, соңғы раундта ең қиын берген. Мен зуба бір бәле берші, по-братски. Өтпеді. Аян әлі 3-ші раундта арахис көп. Мен де 4-ші раундым екен. Сөйлешің ғой бәтесің. Мен де пережесем, бірақ ё-моё, жей алмаймын мен. Әйтпесе келесі күні страшно ішмеймін. Так что, Аян, саған сәттілік тілейміз. Давайте, Бека әлі 5-ші раундта бір қиын нәрсе күтіп тұр деп ойлап отыр. Сен берілме, көр, до конца. Андай денеңмен кішкентай баладан жеңілесің ба, давай? Бойым ұзын, мынау семіз. Алда достар, бізде, короче, екі қатысушы да қазір өте қиын кетіп жатыр, екеуі де майдалап жеп жатыр, бірақ десек те Бека үмітін үзер емес, Аян да үмітін үзер емес. Енді бірақ алдында не күтіп тұрған кім білсін. Қазір көреміз жеңімпазды кім болады екен, Арланның екеуінің арасында кім жеңімпаз болады екен. Қазір бұл жерде Бексұлтанның алдында бір жейтін нәрсемен Аянның алдында екі нәрсе бар. Сен, Аян, 3-ші этаптасың, Бека 4-ші этапта. Былай қарап тұрсаң, достар, чуда түсті, арахис түсті, кола түсті, чипс түсті. Ең қайып заттар түсті да. 5-ші перес болды, отвечаю. Жаман қиын болады. Енді май беретін сияқты ба, сары май беретін сияқты. Өтті, май берді. Айна бер, жаман кетті. 4-ші нәрсе бітті. Айттым ғой, фанта деп. Рахман, рахман, рахман. Еба, перец емес қой, е? Перец емес, достар, алма. 5-ші нәрсе. Дәу, алма, алма. Алда, достар, бізде соңғы раунд. Екеуінде де 5-ші заттардан, біреуінде алма, біреуінде лобымды шикідей жеу. Ал көреміз, қазір жеңімпаз өтетін анықталатын болады. 20 000 теңге басты приз. Ал көрейік, жігіттер. Негізі Аян жақсы киіп отыр. Камбэк деп болсын ай. Алда, құрметті достар, кішкене санаулы ғана секундтар, минуттар қалды. Ал біздің Бексұлтан кішігірім алманы әлі жей алмай жатыр. Бірақ бұл жақта Бексұлтанға үміт артып отқан қаншама жанкүйерлер бар. Давай, Аян, молодец. Соңында да таяп қалды. Мен полный жеуім керек па? Әрине, полный жеу керексің. Полный оны дәнектердің ортасы қалады енді, бірақ жейтін жерлердің бәрін жеу керексің деген сияқты ғой. Алып тұр, достар, Аян. Үміт артпай қойды. Десек те, Аян молодец, жаңа берілемін деп тұрған жерінен берілмей, мінекей қазір камбэк жасап озғалы жатыр. Кән, Аян, қанша қалды? Кішкене қалды. Давай, давай. Ей! Кән, дұрыстап, дұрыстап, дұрыстап. Дұрыстап, кән. Сонымен. Все, болды, тоқта берсек болады. Молодец. Жеңімпаз белгілі, құтты болсын, Аян. Оңай емес, оңай емес. 20 мың теңге, 20 мың теңге. 20 мың теңге ванна толтырып көрсейші, мен ванна жатайын да, астынан қорытып кезінде. Кезінде батырларымыз бір қойды жеген кезде андай суға түскен екен ғой. Қой, иә. Толтырып көрсе бар. Тағы не істейді екен? Аяғы массаж жасап берсін. Ал мінекей достар, видеода өз мәресіне жетті. Жеңімпаз құтты болсын. 20 мың теңге. Ассалаумағалейкум. Короче, счетына ақшаны былай мына жерден чек көрсетіп бересің, каспимен аударатын боламыз. Мына Бека мен неге сенгем, әдемі жеп келатыр. Соңында какой-то алманы жей алмай қалдым. Дә, оны алма. Мен емес, мына жақта қаншама адам Бекаға сеніп отырып жазыңыздаршы конкретно, иә. Ал Чина болса әлі өзіне келе алмай жатыр жаңағыдан кейін. Білмеймін, негізі греческий салаты обычный жасыл перец болады ғой. Мысалы біз жеп жүрміз ғой. Шыңғыс соны жей алмай қалып, ана жақта әлі есіне келе алмай жатыр. Бет көздері былай отыр, беті қызарып кеткен көзі. Ал достар, олай болса келіп осындай керемет екеуінің видеоны аяқтаймыз. Ондан сәрен лайк басыңыздар, арнаға жазыңыздар, комментарий керемет пікір қалдырып кетіңіздер. Ал олай болса біз сіздермен қоштаспаймыз. Жай ғана кездескенше аман сау болыңыздар.